Сәлем достар, біз бүгін сіздермен модаль етістіктерді аяқтаймыз. Shall, should, need етістіктеріменен айта кететін болсақ, shall етістігі бұйрық беру мағынасында білдіреді, мағынаны білдіреді. Мысалы үшін, you shall do this work at once. Сіз жұмысты дереу істеп тастауыңыз керек, қазір бітіріп тастауыңыз керек деп бұйрық беріп тұр. You shall додан басқа етістіктерді қоя береміз. You shall go, you shall sleep деген сияқты етістіктермен ауыстыра береміз. Сонымен shall деген бұйрық беру. Ал should болса, ол ақыл кеңес айту, кейде өкініш сөгіс істерді білдіреді. Мына жерде you should enter the institute. Сен оқуға түсуің керек, институтқа оқуға түсуің керек деп ақыл кеңес айтып жатыр. You should дегеніміз сонда should дегеніміз ақыл беру ол есептелінеді екен. Need болса, бір нәрсеге мұқтаж болу. Мысалы үшін I need a rest. Мен ұзақ уақыт жұмыс істедім, енді мен кішкене демалайын, маған демалыс қажет. Мен демалып келген соң жұмысым жалғастырамын деген сияқты. I need a car, маған көлік қажет. I need a home, менің өз үйім болғаны керек болып тұр деген сияқты. Адамның қажеттілік. Ал болымсыз түрінде керек еместігін білдіреді. Бір нәрсені істеу керек еместігін білдіреді екен. Мысалы үшін, you needn't come so early. Сіз ерте келуіңіздің қажеттілігі жоқ, сізге ерте келу қажет емес. Осылай қолданылады екен. Shall, should, need өте оңай жаттап алуға. Білімдеріңіз арта берсін. Каналыма тіркеліп кетуді ұмытпаңыздар. Алдағы уақытта жақсы видеолар шығады. Сау болыңыздар.